Бүгінде Нұрсултан мен Алматы жұмақтың көшірмесі іспеттес. Назарбаев университетінің профессоры ғалым Гүлтас Құрманбай осылай дейді. Ол елорда ұлттың мақтанышы мәртебесі деп санайды. Ал қос шаһар мен тағдырын байланыстырған жазушы елбасы Нұрсултан Әбішұлы мен президент Қасым Жомарт Тоқаевтан сайлау алдында қазақ тілінен емтихан алғанын өмірінің ең бақытты сәттеріне балайды. Толығырақ Асылбек Тойбектің бейнематериалында. Педагогика ғылымдарының докторы профессор Гүлтас Құрманбай Назарбаев университеті ашылғанда арнайы шақыртумен елордаға Алматыдан қоныс аударған. Бүгінде іргелі оқу орнына айналған білім ордасында шәкірт тәрбиелеп жатқан ұлағатты ұстаз. Қазақ руханиятының дамуына өзіндік үлес қосқан ғалым. Екі мәрте президент сайлауында лингвистикалық комиссияның құрамында болып, елбасының жоғары бағасын алды. Нұрсұлтан Әбішұлы: «Мен бұл кісіні жақсы танимын. Қазақ тілінің аристократтық тіл екенін осы кісіден естідім. Гүлтас Сайынқызынан дәріс алғым келеді» деп ғалымның еңбегіне жоғары бағасын берген. Мен тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлынан, ол кісі 2015 жылы сайлауға қайта түскенде, президенттік сайлауға, ол кісінен емтихан алуға мүмкіндігіміз болды. Сол кезде ол кісі жай уақытта, мысал үшін, басқаша ғой, бірақ сол емтихан үстінде әңгімеде ол кісінің бүкіл арманын өз аузынан естігенде, шынымен де Астана қаласына деген көзқарас пікіріміз тұрақтанған сияқты болды. Өйткені ол кісінің сөзінде, жүзінде осы қалаға деген, осы елге деген махаббат болды. Гүлтас Сайынқызының балалық шағы Алатаудың баурайында, Қаратаудың қойнауында Күреңбел деген ауылда өтті. Студенттік шағы, еңбек жолы, саналы ғұмыры Алматыда жалғасты. Ұлттық университетте қазақ тілі кафедрасын басқарды. Қазақстан-Британ техникалық университетінде қызмет етті. Назарбаев университеті ашылған кезде шақыртумен елордаға қоныс аударды. Сондықтан бас қалаға келмес бұрын көп ойланып, шырайлы шаһарды қимай келдік дейді. Әрине, басында Алматыны қимай, келгім келмей солай болған жағдайы бар. Өйткені Алматы бұл жаныңның бір жұмағы сияқты қала ғой. Өйткені бұл тек қана қала ғана емес, ол сенің адамның өмірінің естелігі, әдемі естелігі. Сондықтан ол Алматыны қиып кету өте қиын болды әрине. Алматы ол арыстардың ізі қалған жер, Алматы ол ұлылардың тұлғасы қалған жер, Алматы ол поэзияның, Мұқағалидың өлеңдері Алматының әрбір жапырағында, тауында тұнып тұрған сияқты. Сондықтан Алматыны сүймеу мүмкін емес. Дегенмен Нұрсұлтанды бір көргеннен жанымен жақсы көріп қалғанын жасырмайды. Елорданың көрікті шаһарға айналуына елбасының сіңірген еңбегі өлшеусіз. Ел астанасының ажарлы, мәртебелі болуы үшін сәулетіне, сәніне мән берді. Бүгінде бас қала басқа астаналардан сонысымен ерекшеленеді дейді кейіпкеріміз. Тарихты адам жасайды. Сондықтан да осы қаланың тарихын жасаған мен бірінші ойлаймын. Бірінші елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы. Сондықтан да барлық нәрсе жайдан жай туа салмайды. Бұл қала ол кісінің арманынан туған қала. Сондықтан да Астана арман қала деп жататын сондықтан. Әрбір ғимаратта сол кісінің бір жанының қалауы, жанының жылуы бар деп ойлаймын. Қазіргі кезде бүкіл экономикалық жағынан болсын, саяси жағынан болсын, білім қылым жағынан болсын, бір шоғырланып, осы елдің бір мақтанышына айналды. Міне, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің қайраткері, жоғары оқу орындарының үздік оқытушысы атанған Гүлтас Құрманбай, қос қалаға деген махаббатым тең, екеуінің де жарқын болашағына сеніміміз зор дейді. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтегенов, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан.